Қабиева Күлән Аблай қызы қысы жазы таңмен таласып тұрады. Көше сыпырушы болып істегеніне еш арланбайды. 30 жылдан бері еңбек етіп жүр. Әйтеуір адал еңбегімен күн көруде. Ал балалар, мына менің жұмыс орным. Не сыпырғы, қазіргі мусор салатын қапшығым. Мынау қысқа күректер қар күрейтін. Көктем, күзде бүкіл бордюрларды тазартамыз. Соңғы кезде көше сыпырушылар жетіспей барады. Қала халқы өскен сайын бұл кәсіп иелеріне деген сұраныс артуда. Бірақ көше сыпыруға жұмыссыз отырса да көп адамның барғысы келмейді. Себебі бұл ұйымдар қазір бұрынғыдай мемлекеттік емес, жекеменшік мекемелерге қарайды. Ақтөбе қаласы бойынша әр күн сайын 200-ге жуық аула сыпырушы көше тазалауға шығады. Тазалық жүргізіледі. Ойдағыдай емес те. Әрде алдында қар жауған кезінде қардың слойы көптеу болды. Он түртті, трактормен түртті, содан ақша жинап алды бізден. Әр квартирадан бөлік-бөлік ақша жинап, от соған. КСК-ның жалпы жұмысымен қанағаттанбаймын. Жұмысшылар әсіресе қыс мезгілінде осындай көше тазалау жұмыстарына үлгере алмайтынын айтады. Биыл Ақтөбенің қалың қары қаланы да даланы да әжептеуір әуреге салды. Тау-тау болып үйілген қарды жинау үшін көп уақыт кетеді. Ол үшін алатын жалақылар да аз. Аула сыпырушылар ауыр жұмыстарын қала тұрғындарының бағаламайтындарына қапалы. Иә, бытовой мусор бәрін лақтырады. Жинағаныңша, міне таңертеңнен жүрміз. Әбетке иногда үлгересің, көктемде вообще уақыт жоқ. Иә. Былтырғы қалған қанша деген қардың астында бір талай нелер қалады. Қыстай лақтырғандар болады, бутылка нелері бар. Соның бәрін жинау. Пока жазда кішкене жеңілдік болады. Мына тұрғындарға айтатын бір өтініш. Осы лақтырмаса екен, дворниктардың, үй сыпырушылардың еңбегін бағалап, бағалағанда бізге ештеңе бермей-ақ қойсын, етпей-ақ қойсын, жинаған жерді шашпай, өзіміздің үйіміз ғой, өзіміздің қаламыз, таза болғаны қандай тамаша. Аула сыпырушы тек көшені ауланы тазалаушы ғана емес, ол жалпы қала көркін қалыптастыратын адам. Шынымен-ақ аула сыпырушысыз бір күнді елестетіп көрейікші, бір күн ауламыз тазаланбай қалса қандай күйде боламыз. Солай бола тұра, аула сыпырушының еңбегі бізге құнсыз. Әйгерім Жаманова, Сұлтан Сағымбаев, Арайлы таң.